Сәлем, достар! Үй жағдайында ащы салат дайындаймыз. Ол үшін бізге асылған ет қажет, болгар бұрыштары, ұзынша етіп туралған қияр және қызанақтар және горох қажет. Соя соусы мен уксусты бірге араластырып, салатымыздың бетіне құямыз. Укроп және чеснокты майдалап турап, салатымыздың бетіне салып, татымына қарай қара бұрыш, қызыл бұрыш және шымшым тұз саламыз. Салатымызды жақсылап тұрып араластырамыз. Салатымыз дайын болды. Жасап көруге кеңес беремін. Ас болсын!